атом әдеттер джеймс Клир. жақсы әдетті үйрен жаман әдетті жирен кішкентай әдеттер үлкен нәтижелер басты ұстанымдар ұсақ түйек өзгерістердің көмегімен таңғажайып нәтижеге жетіңіз ұсақ түйек әдеттердің құдіреті 2003 жылы британия велоспорт федерациясының тағдыры бір күнде өзгеріп шыға келді ұлыбританияның кәсіби велоспорт қауымдастығы дейв брейлсфордты бас бапкер қызметіне шақырды жаңа бапкер келгенге дейін ұлыбритания велосипед спортының үлкен жетістікке жетпегені жүз жылға жуықтаған 1908 жылдан бері британия велосипедшілері олимпиада ойындарына ғана бір алтын алған ал әйгілі көп көпкүндігіндегі нәтижесі бұдан да нашар болды 110 жылда бірде бір британия велосипедшісі бұл жарыста жеңіске жеткен жоқ ең сорақысы британия велосипедшілерінің жарыстағы нашар көрсеткіштерінен көңілі қалған еуропадағы ірі велосипед өндірушілердің бірі британия командасына тауарын сатудан бас тартады себебі компания басшылығы тұтынушылар бұл команданың сәтсіздігін олар мінген велосипед сапасынан көріп соның салдарынан сатылым азайып кете ме деп қауіптенген брейлсфорд британия велосипед спортын жаңа деңгейге көтергісі келді оның басқа бапкерлерден айырмашылығы брейлсфорд әр нәрседен мейлінше жоғары нәтиже шығаруды көздеген табанды адам болатын стратегия философиясы да қарапайым еді бапкер қолға алған кез келген істі нәтижемен аяқтауға ұмтылды басты ұстаны мына ойдан туған егер сіз құлап қалып жоғалтқан уақыттың тым болмаса бір пайызын қайтару үшін велосипед жылдамдығын арттырсаңыз осы тәріздес пайыздарды жинақтау арқылы айтарлықтай жақсы нәтиже шығаруға болады дейді veспорт жаңа бапкер мен оның командасы құраманы кәсіби команда санатына шығару үшін ұсақ тек өзгерістерден бастады олар велосипед орындығы ыңғайлы болу үшін оның пішінін өзгертеді дөңгелектің жолдай келісін жақсарту мақсатында оны спиртпен сүртіп отыратын болды атлеттердің бұлшық етін қозғалыс кезінде бір қалыпты температурада ұстау үшін оларға электр жылтқышы бар күртелер кигізеді атлет ағзасының ауыртпалықты қаншалықты көтеретінін бақылап отыру үшін биологиялық сенсорлар қолданады команда маталар түрін аэродинамикалық ғимаратта сынап көріп далада өтетін жарыстардың киімін жабық велотректердің киіміне алмастыру керек деген қорытынды жасады өйткені мұндай киім жеңіл әрі желге қарсы жүруге ыңғайлы келеді олардың ізденісі мұнымен біткен жоқ спорт пен командасы бұрын ескерілмей келген немесе жетілдіруді қажет етпейтіндей көрінген жайттардың бәрін саралап барлық саланы тым болмасы бір пайызға жақсарту жолдарын ойластырады атлет бұлшық етін қалпына тез келтіретін массаждарға арналған гельдерді сынап көреді спортшылар арасында респираторлық жұқпалы аурулардың тарауына жол бермеу үшін қолды дұрыс жууды үйрететін дәрігер жалдайды велосипедшілердің ұйқысы қанық болу үшін жайлы жастық пен ыңғайлы матрас салынады тіпті олар команда автокөлігінің ішін ақ түске бояп қояды сөйті велосипед механизміне кері әсер ету мүмкін кір мен шаң тозаңдардан арылды осы секілді көптеген ұсақ түйек өзгерістерден соң құрама жұмысы ілгеріледі бреллсфорд бастаған британия құрамасы 5 жылдан соң 2008 жылы пекинде өткен олимпиада ойындарында жолда және тректегі жарыстарды топ жарып күтпеген жерден алтын жүлделердің алпыс пайызын жеңіп алды 4 жылдан соң лондонда өткен олимпиада ойындарында бреллсфорд шәкірттерінің нәтижесі одан сайын жақсарып британдықтар тоғыз олимпиада және жеті әлем рекордын жаңартты ұсақ түйек әдеттердің көмегімен керемет нәтижеге қалай жетуге болады күнделікті күйбең тірлікте ұсақ түйек өзгерістерді елеусіз қалдырып оның орнына маңызды сәттерге мән беріп жатамыз диета ұстасақ та бизнес бастасақ та кітап жазсақ та жарысқа қатыссақ та басқа да көздеген мақсатқа жету үшін көбірек күш салу керек деп есептейміз солардың қай қайсысы болсын біз көпшіліктің есінде қаларлықтай жетістікке жетуді аңсаймыз соған жеткенше жанымыз жай таппайды ал бір пайызға болса да өзімізді жетілдіруге мән бермейміз тіпті кей жағдайда оны елеусіз қалдырамыз алайда келешекті жоспарлағанда дәл осы ұсақ сүйек әлде қайда маңызды болуы мүмкін күнделікті кішкентай қадамыңыз бірнеше күнде үлкен жолға шығарады мұның арифметикасы қарапайым өзіңізді бір жыл бойы күнделікті бір пайызға ғана жетілдіріп отырсаңыз жыл соңында бастапқы қалпыңыздан отыз жеті есе жақсарасыз сол сияқты бір жыл бойы күнде жағдайыңыз бір пайызға нашарлап отырса жыл соңындағы межеңіз нөлге дейін түсіп кетуі мүмкін кішігірім жеңіс немесе елеусіз жеңілістен басталатын дүние түптеп келгенде айтарлықта үлкен формаға ие болады әдет адамның өзін өзі жетілдіру процесі банк есепшотындағы ақшаның үстемеақымен көбейіп отыратыны секілді күнде қайталанып отыратын әдет дағдыға айналып оның да нәтижесі арта түседі есепшоттағы ақшаны күнде есептегенде өсім байқалмауы мүмкін ал бірнеше ай немесе бірнеше жылдан кейін оның айтарлықтай өскенін білесіз екі бес немесе он жылдан соң өткенге көз салсаңыз жақсы әдетіңіздің нәтижесін бірден байқайсыз теріс әдетіңіздің салдары да білініп тұрады мақсат қоюды ұмытып жүйелі әрекетке көшіңіз адамдар өмірде шымыр болуға табысты кәсіп құруға жақсылықты ғана ойлап уайымнан арылуға достармен жияр алысуға ұмтылады көпшілікке мәлім бұл қағидалар айқын мақсаттардан тұрады мен де ұзақ жылдар бойы осы қағидалардан ауытқымауға тырыстым солардың әр қайсысы менің мақсатым айналып соған жетуге ұмтылдым мектепте жақсы баға спорт залында көтеретін салмақ кәсіптен табатын табыс мақсатым осыларға қатысты болды кейбіреуі орындалды бірақ көбіне жете алмадым сонда ғана мен нәтижеге мен алға қойған мақсат арасында айтарлықтай байланыс жоқ екенін түсіндім нәтижеге жету үшін жүйелі әрекетке көбірек мән беру керектігін ұқтым жүйе мен мақсаттың арасында қандай айырмашылық бар оны түсінуге маған дильверт туралы комикстің авторы карикатурашы скотт адамстың көмегі тиді мақсат сіз аңсаған нәтижемен байланысты болса жүйе дегеніміз сол нәтижеге жеткізетін әрекеттер жиынтығы сіз бапкерсіз мақсатыңыз жарыста жеңіске жету сіздің жүйеңіз ойыншы жинау көмекшілерді басқару және жаттығу жүргізу әдісі сіз кәсіпкерсіз мақсатыңыз миллиондаған доллардың кәсібін құру сіздің жүйеңіз жаңа тауарды сынауға жұмысшы жинауға және жарнама науқанын ұйымдастыруға қатысты болады сіз музыкантсыз мақсатыңыз жаңа туындыны жарыққа шығару сонда сіздің жүйе дайындыққа уақытына қиындықты еңсеру әдісіне ұстазды тыңдау қабілетіне байланысты болады қызықты бір сұрақ қояйын мақсат қоюдан қашып жүйелі әрекеттерге ғана көңіл бөлсеңіз көздеген нәтижеге жетер ме едіңіз мәселен сіз баскетбол командасының бапкері делік жарыстарда жеңіске жетуді ойламай команданың күнделікті жаттығуды қалай өткізетініне ғана ден қойсаңыз көздеген нәтижеге жете аласыз ба жете аласыз спортшының жарысқа қатысудағы мақсаты мейлінше көп ұпай жинап жеңіске жету бірақ ұпай жинау маңызды болса ешкімнің есеп көрсетілген таблоға қарап ғана тұрмайтыны анық қой жеңіске жетелейтін жалғыз жол үздіксіз жаттығып шеберлікті шыңдай түсу суперкубоктың үш дүркін жүлдегері билл уолштың сөзімен айтсақ өз ісіңді біл есеп қалай өзгеретінін өзі біледі спортқа ғана емес өмірдің басқа салаларына қатысты айтылған акихат үздік нәтижеге жеткіңіз келсе мақсат қоюды бір сәт ұмытып оған жету жүйесіне зер салыңыз мұнымен не айтқым келді мақсатқа ұмтылудың ешқандай пайдасы жоқ па әлбетте пайдасы бар мақсат қою арқылы даму бағытын анықтауға болады бірақ жүйелі әрекет прогреске жетудің ең тиімді әдісі мақсатты қындауға көп уақыт бөліп жүйелі әрекетке назар аудармасаңыз онда сіз бірнеше проблемаға тап болуыңыз мүмкін бірінші проблема жеңген де жеңілген де бір мақсатты көздейді жеңімпаздар ғана мақсатты дұрыс қоя біледі деген алдамшы түсінік қалыптасқан біз жеңімпаздарды ғана елеп олар дұрыс мақсат қойғандықтан осы жеңіске жетті деп ойлаймыз бірақ одан жеңіліп қалған адамның да мақсаты жеңу екенін ескермейміз олимпиада ойындарына қатысатын әрбір спортшы алтын жүлде алуды армандайды жұмыс іздеушінің барлығы жақсы жұмыс тапқысы келеді жеңге мен жеңілгеннің мақсаты бір екен демек жеңімпаздардың басқалардан айырмашылығын оның мақсатымен ғана түсіндіру қате болып шығады мысалы британия велосипедшілерінің жеңіс тұғырына көтерілуіне де франс турнирін жеңу мақсаты себеп болған жоқ олар бұған дейін де осы көпкүндікте топ жаруды армандаған яғни мақсат баяғыдан ақ айқындалған британдықтардың ақыры жеңіске жетуіне әрбір ұсақ түйекке көңіл бөліп жүйелі түрде әрекет етуі себеп болды екінші проблема мақсатқа жету сол сәтте ғана маңызды болатын өзгеріс бөлме астан кестені шығып шашылып жатыр деп елепістедіңіз сіздің мақсатыңыз бөлмені мұнтазда етіп тазалап шығу бар күшіңізді бөлме жинауға жұмсадыңыз мақсатқа жеттіңіз бөлме сол кезде таза тұрды бірақ ескі әдетке басып тұрып жатқан орынға салақ қарасаңыз бөлменің сиқын қашыратын дүниелерді жинау беруді тоқтармасаңыз көп замай ол орын бұрынғы қалпына түседі оны жинап шығу үшін тағы да шабыт шақыруға тура келеді іс әрекетті бір жүйеге келтірмегендіктен бұрынғы қалпыңызға қайта түстіңіз өйткені сіз себебін анықтамай оның салдарымен ғана күрестіңіз мақсатқа жеткенде өмірдің дәл сол кезегі сатығана ғана өзгереді бірақ түбегейлі өзгеріс болмауы мүмкін біз нәтижені өзгертуге тиіспіз деп ойлаймыз алайда негізгі проблеманы байқамаймыз өйткені нәтижені емес соған жеткізетін жүйелі сәрекетті әрекетті өзгерту керек мәселені шешуде нәтижені өзгертумен ғана шектелсеңіз оныңыз уақытша шешім болып шығады проблеманы жүйелі іс әрекет деңгейінде шешуді үйренгенде ғана түбегелі өзгеріске жетесіз мәселенің төркінін тапсаңыз нәтиже көп күттірмейді үшінші проблема мақсат бақытты шектейді әрбір мақсаттың астарында мақсатқа жетсем бақытты боламын деген ой жатады ең алдымен мақсатқа жетуді ойлайтын адамдар бақытты болуды өмірдің келесі бір кезеңінде ысырып қойғанын сезбейді өзім де осы тұзаққа талай рет түскенмін жылдар бойы бақытқа лайықты адам болашақтағы мен ойлап келдім бұлшық етім 20 фунтқа жетіп кәсібім туралы нью йорк таймс газеті жазған сәтте менен асқан бақытты жан болмайды деп армандайтынмын оның үстіне мақсаттар адамның ішкі арпалысын өріштеді. не көздеген мақсатқа жету арқылы табысты адам боласың не сәтсіздікке ұшырап өзіңнің де жақындарыңның да үмітін ақтай алмайсың мұндай арпалыстар адамның бақыт туралы танымын шектеп тығырыққа тірейді үлкен қателік сіздің өмір жолыңыз мақсат қойғанда ойлаған бағытпен ғана екі талай табысқа жетудің түрлі жолдары тұрғанда өмірден ләззат алуды бір ғана сценариймен шектей салуға болмас жүйелі түрде әрекет етуді әдетке айналдырғандар әлдеқайда зор нәтижеге жетеді қорытынды нәтиже емес іс әрекеттің өзіне ден қоюды үйренсеңіз бақытты болатын сәтті күтіп әуре болмайыз ал нәтиже өзі ақ іздеп табады жүйелі әрекет жұмыс істеп тұрғанда өмірдің әрбір сәтінен ләззат аласыз жүйелі әрекет сіз ойлағандай бір ғана түрде емес сан алуан сипатта көрініс табуы мүмкін төртінші проблема мақсат қоюдың ұзақ процестерге кедергісі мақсатқа жетуді ғана ойлайтын адамдар түптеп келгенде Йо-йо әсеріне яғни тез ұмыт болатын нәтижеге кезігуі мүмкін мәселен желаяқтардың дені бірнеше ай бойы тынымсыз шыңдалып белгілі бір межені еңсерген соң жаттығуды тастап кетеді жарыс аяқталды мақсат орындалды енді оларды алға итермелейтін күш жоқ сол секілді бүкіл қажыр қайратыңызды бір ғана мақсатқа жетуге жұмсадыңыз оған жеткеннен кейін не істейсіз әлбетте адамдардың ден алған қойған мақсатқа жеткен соң мағынасыз тіршілікке оралып ескі әдетін қайта бастайды мақсат қою белгілі бір ойынды жеңіске жетуді ғана көздейді ал жүйелі әрекет бір жеңістен кейінде ойынды жалғастыра беруге көмектеседі келешекті ойлау белгілі бір мақсаттың аясында шектеліп қалмау дегенді білдіреді ойлаудың мұндай түрі белгілі бір жетістікке ғана негізделмеген ол өзін өзі үздіксіз жетілдіру нәтижені үнемі жақсартып отыру дегенді білдіреді сіздің үздіксіз жетіліп келе жатқаныңызды айқындайтын күш бір процесті тынбай қайталай беру әдетіңіз Атым әдеттер жүйесі жаман әдеттерден арыла алмай қиналсаңыз оның жеке басыңызға еш қатысы жоқ екенін біліп қойыңыз мәселенің бәрі жүйелі әрекеттің жоқтығында жаман әдеттер қайталана береді бірақ олар сіздің өзгерісті қаламауыңыздан емес әрекеттердің бір жүйеге түспегендігінен қайталанып жатыр Көзеген мақсат айқындаған деңгейге көтерілуге тырыспаңыз жүйелі әрекеттеріңіз қалай жұмыс істейтінін ұғынуға үңіліңіз белгілі бір мақсатқа емес жүйелі әрекеттерге зейін қою осы кітаптағы басты тақырыптардың бірі атом әдет деген сөз тіркесінің астарында ғана осы мағына жатыр ұсақ түйек өзгерістер болмашы жетістіктер бір пайызға жақсару деген ұғымдардың бәрі осы атом әдетімен байланысты екенін түсінген боларсыз бірақ оған кез келген ескі әдетті жатқызуға болмайды атом әдеттер үлкен жүйенің бөлшегі саналатын ұсақ әдеттер атом молекуланың құрамдас бөлшегі болса атом әдеттер үлкен өзгерістерді түзетін шағын бөлшектер іспетті әдеттерді біздің өміріміздің атомдарына теңеуге болады олардың әрқайсысы түбегелі өзгерістер түзетін іргелі бірліктер күнделікті қайталанып отыратын болмашы әрекеттер бірден байқалмайды алайда олар уақыт өте келе бірігіп елеулі нәтижелерге жетуге көмектеседі елеулі нәтижелердің өзі кейін бастапқы әрекетіңізден қайда зор көрсеткіштерге айналады әдеттер қалыптасу барысында аса байқалмағанымен адам өмірі үшін үлкен маңызға ие атом әдеттері сөз тіркесінің мағынасы да соны білдіреді орындалуы оңай әрі елеусіз бірақ көп қайталанған сайын ғаламат күштің қайнар көзіне айналатын күнделікті тәжірибе немесе ұсақ түйек әрекеттер яғни болмысының бірте бірте жетілу жүйесінің құрамдас бөлшегі түйін әдеттерді өзін өзі жетілдіру процесі негізінде жинақталатын күрделі пайыздармен салыстыруға болады күн сайын бір пайызға жақсарып отыру арқылы болашақта үлкен нәтижеге шығарамыз әдеттер қылыштың екі жүзі іспеттес олардың бірі сізге қызмет етсе екіншісі қарсы жұмыс істеуі мүмкін сол себепті әрбір әдетке ерекше мән берген жөн кейде кішігірім талпыныстардан ештеңе өзгермейтіндей көрінуі мүмкін бірақ кез келген үлкен нәтиженің өзі ұзақ уақытқа созылған баяу процестен тұратынын ұмытпаңыз сізге шыдамды болу керек атом әдеттер үлкен жүйенің бөлшегі саналатын ұсақ әдеттер атом молекуланың құрамдас бөлшегі болса атом әдеттер үлкен өзгерістерді түзетін шағын бөлшектер іспетті үздік нәтиже шығарғыңыз келсе мақсат қою дегенді ұмытыңыз оның орнына жүйелі әдет қалыптастыруға назар аударыңыз көздеген мақсат айқындаған деңгейге көтерілуге тырыспаңыз жүйелі әрекеттеріңіз қалай жұмыс істейтінін ұғынуға үңіліңіз